Nömeri 1-ci ders taqırıbı jüyelik bağdarlamalau pänine kirispe josparı 1-ci bağdarlamalıq qamtamasız etu tüsinigi 2-ci jüyelik bağdarlamalıq qamtamasız etu jiktemesi 3-ci bağdarlamalıq qamtamasız etuge koyulatın talaptar 4-ci kazirgi DK sipattaması jäne qurulumu. Bağdarlamalıq qamtamasız etu tüsinigi. Bağdarlamalıq qamtamasız etu degenimiz her türlü esepterde şıxaru barısında esepteuş maşinasımen qoldanuğa mümkündük beretin erejelerden jäne proceduralardan bağdarlamanın jıyındığı. Bağdarlamalıq qamtamasız etu qajettigi mınanday jağdaydan tuındaydı. Qoldanuşu men maşina arasındağı özara qatnasın jeñildetu. Qoyılğan eseptin jüzege asırılığın esepteu. Maşina resurslarının tiyimde kamtamas etu. Bağdarlamalı kamtamas etu mündetleri. Esepteu jüylerinin barlıq mümkündüklerin tolık paydalanu üçün onun jımısın imdastıru. Koldanuşu enbeginin sapası men önümdülügün arttıru. Koldanuşu bağdarlamasının nahtı bir esepteu jüylerinin resurslarına beyimdeluü. Bağdarlamalı zabdıqtardın mümkündüklerin arttıruğa beyim kurulumu. Jüyelik bağdarlamalıq kamtamasız etu jabdıqtarının jiktemesi. Bağdarlamalıq jabdıqtar atkaratın funksiyasına karay jüyelik jäne koldanbalı bolıp ekige bölünedi. Esepteu jüyelerinin jımıs jasau barısında resurslardı ülestiru isin baskaru jäne esepteu prosesistlerin ümdastıruğa baqlauğa arnalgan sipattamalar, instrukciyalar, bağdarlamalar jüyelik bağdarlamalıq kamtamasız etu dep ataladı. Jüyelik bağdarlamalıq kamtamasız etu bağdarlamaları orındalu reti men funksiyasına baylanıstı bölünedi. Jüyelik bağdarlamalıq kamtamasız etu birneşe topka jiktege boladı. Operasyalıq jüyeler, utilitter, servistik bağdarlamalar. Operasyalıq jüyeler kompüter men koldanuşu arasında baylanıs ümdastıru jäne baska bağdarlamalarının orındaluğun kamtamasız etedi. Sonumen qatar koldanuşuğa universaldı kizmet körsetedi. Yağni bağdarlamağa mändi engizu, onun netijesini şıxaru, bağdarlamalarını orındau üçin onu jadıga jazu, koldanuşulardın komandasın qabıldau jäne onu orındau, bağdarlamalar arasında akparatlık resurslarda ülestiru, operativti esti saqtau kurulgısı, processor uaqtın jäne periferiyal kurulgılarda ülestiru. Belgili bir kosumşa kısmet atkaruğa kerekti bağdarlamalar tobu utilitter bolıp tabıladı. Olarga misal retinde antivirustık bağdarlamalardı, мәліметтерді архивтеу бағдарламаларын, компьютердің жұмыс істеу қабілетін тексеретін бағдарламаларды айтуға болады. Сервистік бағдарламалар әрбір адамның операциялық жүйемен жұмыс істеуін жеңілдететін бағдарламалар тобы. Инструменталды жүйелер бағдарлама мен жабдықтауды дайындауға арналған бағдарламалық жабдықтар. Бұған ең алдымен бағдарламалық жүйелер жатады. Бағдарламалық қамтамасыз етуге қойылатын талаптар. Бағдарламалық жүйе модульдік құрылымды болуы қажет. Себебі мынандай жағдайлар үшін тиімді. Жүйені дамыту мүмкіндігінің болуы, ыңғайлылығы, сенімділігі, тиімді және сәйкестендіруді болжау барысында ыңғайлы болуы. Жүйені дамыту мүмкіндігін екіге бөлеміз. Қолданушы талабына сай өзгерту қажеттілігі. Екінші, кез келген бағдарламалық жабдық статикалық емес. Ыңғайлылығы жүйе қолданушыға және оның жұмысын жеңілдету мақсатында ұсынылғандықтан есептеу жүйесіндегі аппараттық бөлігін толуын қажет етпейді. Сенімділігі жүйе қолданушы қателерін анықтап және оның мүмкіндігін беретіндей болуы мүмкін. Тиімділігі жүйе көп ресурстарды қолдануды қажет етсе, онда қолданушы сұранымдарын толық қанағаттандыру мүмкін емес.
Сәйкестігі жүйе басқа жүйелермен сәйкес болған дұрыс. Яғни осы жүйенің басқа машиналарда жазылған әр түрлі модельдерінің арасында мәліметтермен алмасу үшін қамтамасыз ету мүмкіндігінің болуы. Қазіргі уақытта бағдарламалық қамтамасыз етудің негізіне мынандай үш принцип қойылған. Параметрлік универсалдылығы, функционалдық артықшылығы, функционалдық талғағыштығы. Параметрлік универсалдылығы бағдарламалық жүйелер әртүрлі аппараттық конфигурациялануына есептелінуі принципі сақталады. Яғни әртүрлі перифериялық құрылғыларды, әртүрлі көлемді оперативті және сыртқы жадыны тағы басқа ресурстарды басқару үшін перифериялы бағдарламалар құру. Функционалдық артықшылығы қолданушылардың талаптарының өзара қарама қайшылығына қарамастан оларды орындай алу принципі. Яғни мысалы уақытты үнемдеу барысында көп жады жұмсауға және керісінше. Бұл жағдайда жүйенің өнімділігін арттыру мақсатында бір функцияны екі түрлі принциппен шешу үшін екі бағдарламаның құрылғаны дұрыс. Функционалдық талғағыштығы дегеніміз бағдарламалық қамтамасыз ету құрамында қажетті мүмкіндігінің барынша аз қамтылуы тиіс. Яғни әрбір мүмкіндік жадыны жұмсауды қажет етеді. Бағдарламалық қамтамасыз ету құрылымдық схемасында да иерархияның үш деңгейін көрсетуге болады. Бірінші деңгей дербес электронды есептеуіш машинаның ішкі бағдарламалық қамтамасыз етуден тұрады. Бұл жабдықтар тұрақты есте сақтау құрылғысында сақталады. Оның көмегімен аппараттық құрылымдары арқылы анықталатын функциялары орындалады. Яғни төмендегі функциялар перифериялық құрылғылардың жиынтығын басқарады. Дербес электронды есептеуіш машинаның іске қосқаннан кейінгі жұмыс жасау деңгейін тексеріп отырады. Жекеленген аппараттық модульдерді орнатады. Операциялық жүйе бағдарламаларын жүктейді. Екінші деңгейіне операциялық жүйе жатады. Ол ішкі және сыртқы жадыны енгізу алу құрылғысын қолданушы бағдарламаларын басқарады. Операциялық жүйе компьютермен бірінші деңгейлі бағдарламалық қамтамасыз ету интерфейсі арқылы байланысады. Ақпараттық жүйе сақтайтын құрылғы диск болғандықтан ол дискілік операциялық жүйе деп аталады. Дискілік операциялық жүйе екі бөліктен тұрады: резиденттік, транзиттік. Үшінші деңгейіне ішкі бағдарламалық қамтамасыз ету интерфейс жатады. Оған драйверлер, интерпретаторлар кіреді. Қазіргі дербес компьютер сипаттамасы мен құрылымы. Электронды есептеуіш машина архитектурасы дегеніміз электронды есептеуіш машинаның структуралық, схемотехникалық және логикалық ұйымдастырылуының абстрактілік көрінісі. Архитектура түсінігі комплекс деп есептеледі және де мыналардан тұрады. Электронды есептеуіш машинаның структуралық схемасынан EM-нің структуралық схемасының элементтеріне қатынау әдістері мен құралдары, EM-нің мәліметтер форматы мен көрсету әдістері, EM-нің интерфейсінің ұйымдастырылуы мен разрядтылығы, регистрлер жиынтығы мен мәліметтер алмасу мүмкіндігі, жадының адрестелу әдістері мен ұйымдастырылуы, EM-нің машиналық командалар жиыны, машиналық командалар форматы, үзілістерді өңдеу. Қазіргі компьютерлердің барлығы дерлік фон Неймен құрылымына негізделеді. Бұл принцип бойынша үш негізгі құрылғылар бар: орталық процессор, жад, сыртқы құрылғылар. Жедел жады аналық тақтада орналастырылады. Аналық тақтаның мүмкіндіктеріне дербес компьютердің мүмкіндіктері тәуелді. Бұл тақтада сәйкес ұңғылар бар, бұларға сыртқы жадылар, құрылғылар қосылады. Жадының түрлері мынандай: оперативтік, регистрлер, тұрақты, процессорлар, кеш жады, сыртқы жады. Бұлардың айырмашылығы
атқаратын қызметі мен жылдамдығына қарай анықталады. Ең шапшаң деп бірінші және екінші деңгейлі кеш жады және регистрлер. Себебі олар процессордың ішінде орналасқан. Қолданушы тұрғысынан EM-нің архитектурасын анықтайтын сипаттамасын төмендегідей қасиеттеріне қарай беруге болады. Процессордың алгоритмдік мүмкіндіктерін анықтайтын машиналық кодтар және командалық жүйесінің құрылымы. EM-нің техникалық сипаттамасы мынандай анықтамалар арқылы беріледі. Өнімділігі, жадысының көлемділігі, тактілік жиілігі, құны және тағы басқалары. EM-нің базалық конфигурациясының функционалдық модульдері мен құрамының сипаттамасы, қосымша модульдерді қосу мүмкіндігінің болуы, жүйелік бағдарламалық жабдықтардың құрамы мен құрылымы және олардың аппаратураларымен өзара әрекеттесу принципі. Ішкі регистрлер, әртүрлі ұзындықтағы тез әрекеттесетін жадыдағы ұяшықтар, басқару құрылғылары, машинаның блоктарына арналған басқару символдарын береді. Жады ұяшықтарының адрестерін анықтайды, оның амалдарын орындауға береді. Интерфейс. Дербес компьютердің өзге құрылғылармен тоғысуын және байланысуын жүзеге асырады. Микропроцессордың құрылғыларының буферлік регистрлерінің енгізу шығару порттарының басқару схемаларының және жүйелік шиналарының жиынтығынан тұрады. Тактілік жиіліктегі генераторы электрлік импульстардың тізбектерін туындатады. Бұлар дербес компьютердің жұмысын бейнелейді. Туындайтын импульстардың жиілігі дербес компьютердің тактілік жиілігін анықтайды. Так көршілес импульстардың аралық уақыты. Жүйелік шина дербес компьютердің негізгі интерфейстік жүйесі. Жүйелік шина мыналардан тұрады. Мәліметтер шинасы сандық кодтардың барлық разрядтарын параллел тасымалдауға арналған сымдар мен схемалардан тұрады. Адрестер шинасы оперативті жадының ұяшығының сандық кодының параллел тасымалдауға арналған. Басқару шинасы басқару сигналдарын дербес компьютердің барлық блоктарына параллел тасымалдауға арналған сымдар мен схемалардан тұрады. Қоректендіру шинасы дербес компьютерді қоректендіру жүйесінен сымдар мен схемалардан тұрады. Жүйелік шина үш бағыттағы ақпараттарды таратады. Процессор мен оперативті жады арасындағы байланыс, процессор мен енгізу шығару порттары арасындағы байланыс, оперативті жады мен енгізу шығару порттары арасындағы байланыс. Шинаға бақылаушылар жүйелік шинаны басқаруға арналған. Таймер, машинашілік электрондық сағат, ағымдағы күн, минут, секундты автоматты алу. Ішкі құрылғы төмендегідей кластарға жіктеледі. Сыртқы есте сақтау құрылғысы, ақпаратты енгізу, ақпаратты шығару, байланыс және телекоммуникация. Жүйелік тақша, микропроцессор, тактілік жиіліктер, генераторы, адаптер, клавиатура, үзілістер, контроллер, таймер. Микропроцессордың функциясы жадыдан командаларды оқу, мәндерді жадыдан және регистрлерден оқу. Төменде бақылау сұрақтары берілген, осымен дәрісіміз аяқталды.